Қостанай облысының оңтүстік өңірінің жолы шалғай, жері шөлейт. Бұл аймаққа егін шықпайды. Ол түгілі құрғақшылық жылдары жұртшылық жайылым мен шабандыққа да зар болады. Малға суат табу да қиямет қайым. Сондықтан мұнда шаруашылық ашып, белгілі бір кәсіппен айналысу адамнан үлкен қажыр қайраттыға жетеді. Алайда табиғаттың қолайсыздығына қарамастан төрт түлікті түлетіп, шаруасын дөңгелетіп отырғандар да бар. Солардың бірімен тілшіміз Дәуренбек Әбдібек жолып қайтты. Нұрғожа Ерназаровтың шаруашылық орналасқан Ақкөл Қостанай облысының оңтүстік шекарасындағы ең шалғай ауыл. Шөлейт аймақта суат пен шабындық тапшы. Кесесіне мал аяғы жетер жердің бәрі жайылым. Ақкөл атырабында орталықты жердегі тәрізді мал фермаларда ұсталмайды. Осылай далада еркін жайылып жүреді. Сондықтан бақташыға ат өте қажет. Өйткені оның негізгі міндеті осы далада жүрген малды ит құстан қорғау және жоғалып кетпеуін қадағалау. Алексей Кисленков Арқалық қаласының тұрғыны. Ақкөлдегі қожалыққа отбасымен келіп мал баққанына 2 жыл болды. Қаладан ауылға қоныс аударғанына әсте өкінбейді. Городе проблема, если честно, была. Қалада жұмысқа байланысты жиі қиындықтар туындайтын. Болса да тұрақты емес. Бірде бар, бірде жоқ. Ал мында өзімнің де, отбасымның да ертең үшін алаңдамаймын. Тазауа, балық аулауға да болады. Жылына 2 рет демалысқа шығып, қаладағы ата-анама қонаққа барамын. Бүгінде қожалықта 1000-нан аса қой ешкі, 150 сиыр, 50 жылқы бар. Осынша түліктің қысқа азығына қажет 200 тонна шөптің 140 тоннасы дайындалды. Ендігі меже мемлекеттің көмегіне жүгіне отырып, мал тұқымын асылдандыру. 1,5 миллиондай ғана кіші кредит алдым. Ол кредитке 2 бұқа племенной, 50 бас сиырға қосып отырым қазір. Шаруашылық жаман емес, келесі жылы төлін көреміз бе деген ойымыз бар. Шаруа кәсібінің аясын кеңейтуге жұмыс күшінің тапшылығы кедергі дейді. Айтуынша қазір қол еңбегімен айналысуға құлықты адамдар аз. Мұның сыртында құзырлы орындардың жөнсіз тексерісі де шаруаға көп кесірін тигізеді. Президенттің айтқаны бар емес пе? Мынау кіші бизнестерге көмек жасаңдар деген. Сол программаны ешкім еске алмайды. Прокуратура біздің кәдімгі қатты тексереді. Енді біздің кішкентай қакеткен қателіктің өзін қопақардай қылады. Әйтсе де қожалық жетекшісінің алда жоспары көп. Ол келешекте Ақкөлдің арнасы толса, суармалы шөп өсіріп, бордақылау алаңын ашуды көксейді. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.